Сәлеметсіздер ме? Каналға қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен самса дайындайтын боламыз. Алдымен етімізді ет тартқыштан осылай өткізіп аламыз. Пиязымызды ұсақтап әдемілеп турап аламыз. Салмамыз дәмді болу үшін мен құйрық май қостым. Дәміне қарай тұз, бұрыш қосып салмамызды жақсылап араластырып аламыз. Қамырын дайындау үшін бізге 1 стакан жылы су қажет. Суымызға 1 шымшым тұз қосамыз. Жылы суымызға 400-500 граммдай ұн қосып, жақсылап араластырып, қамыр елеп аламыз. Қамырымыз тым қатты болып кетпегені дұрыс. Оқтаудың көмегімен қамырымыздан жайма жайып аламыз. Жаймамыздың қалыңдығы 1 мм шамасында болуы керек. Жаймамыздың бетіне жеткізіп, кез келген майдан жағып аламыз. Кейін осылай жаймамызды кесіп, дайындап аламыз. Видеода көрсетіліп тұрғандай салмамызды бір шетіне салып, болашақ самсаларымызды құрай бастаймыз. Табамызға жақсылап май жағып аламыз. Табамызға самсаларымызды орналастырып, 180 градус температурада қызып тұрған пешімізге жарты сағатқа пісіруге жібереміз. Бір жұмыртқаның сарысын бөліп алып, осылай самсаларымыздың бетіне жағып шығамыз. Тез әрі жылдам дайындалатын дәмді самсаларымыз дайын. Үй жағдайында жасап көріңіздер және видео ұнаса каналға жазылып лайк басып кетіңіздер.